Ассалаумағалейкум, лайктарыңызды аямай басып, бағанағындай сымбат сөйлегендей сымбат сөйледі ғой. Ассалаумағалейкум. Бүгін біз екінші бөлімді жалғастыратын боламыз. Лайктарыңызды аямай басып, каналға Кеше тіркеліңіз. Көрдіңіздер ғой, біз әлемге кірді, үй жасап, үйді көрсетті, тап көрдіңіздер ғой. Ал біз құбыжықтан шайқасатын боламыз. Біз выжимание ойнамаймыз. Выжимание ойнайтын болса, бізді өлтіріп тастайды. Бізді басынан басқа жерде шығатын боламыз. Сондықтан біз выжимание ойнамаймыз. Өлмейтінде ойнамай, өлмейтінде ойнамаймыз. Тек қана өлмейтінде ойнамаймыз. Өлмейтінде ойнаймыз. Осыны құрту керек. Осыны күтуге, осы бізге кеше выжиманиемен ойнағанда тиіскен. Ол жерге кірмейді ғой. Бұл әлемге кірмейді құбыжықта. Әлемге кірсе бар ғой, бізді жалғап алатын еді. Мәссаған, мәссаған деп жойып тастақ. Бүгін видео ұзақ болайын деп жатыр. Лайктарыңызды аямай басып, каналға тіркелейік. Я канал астында деп кеше айттым ма? Мынаны өлтіресің, давай, давай. Мен өлмей қылыштап алайын. Бұла өлмейді деген біреу комментарийға жазып кеткен, өлмейді бола. Бұл өлді ғой. Комментарийға жазып кеткен, бұла өлмейді, бұла құбыжықтар деп. Жазып Жазған кеткен. Жоқ қой. Ал Жазып кеткен ғой комментарийға. Жаз. Мынауды қырып тастау керек. Мәссаған. Ана от жағып тастау керек. Уф. Ал біз келесі құбыжықтарды шайқасатын болған. Ең соңында біз ауды. Если маған осы ана кустармен шайқаса, кружканың астында Біз алып, мынандай кушты өлтірейік мыналарды. Бұлар құбыжықтар негізінде. Бұны мынамен де өлтіруге болады, уайымдама. Қазір мынамен жоямыз оны. Досым, Ал бүгін біз, ай, жойсай, мынау жойылмай, уф, жойылды. Еттен алайық. Ал біз келесі құбыжықпен ойнамады қалдырайық, по-любому асыз. Сондықтан біз ана дәу құбыжыққа баратын боламыз. Ол анау мешок анау жылы. Я жоқ қой, сол бізге тиіскен дәу құбыжық. Кеше видео түсірмедік, сол кезде біз ойнап видео түсірмегенде, сол кезде тиіскен бізге. Ал кеше видеоға түсірмегенімізге ана браттан асты, кешіріңіздер. Біз кеше ауырып қалғанбыз. Кешіріңіздер. Кеше видео шығардық қой біз. Иә, шығарғанбыз. Сымбат Бірақ көмегі. Бірақ ағаны ана видео шығармағанбыз ғой. Бірақ көрген ба, бірақ ана әшейін айтып жатқан ғой, кешіріңдер. Мен мен өтірік айтқанды қоям, бірақ мен өтірік айтқанды айтсам, сендер ұрысып кетесіңдер ғой. Айтпай ақ қой. Қазір маған комментарий жазып жүрсіңдер. Бітті уақыт. Ал біз мынаны астына шомылдық. Үйімізде портал ашып қайтайық болса. Мына жер болмаса. Ұшайық. Қане біздің порталымыз? Портал жасап. Портал. Біз қай жерге бардық? Біз ұмытып қалдық қой. Тағы портал жазып десе. Болады ғой портал жазуға. Тағы. Осы жерге портал жазып жүр. Сосын қайтадан келеміз. Бір жерге тоқтамайықшы әйтеуір. Шын жүрекпен. Тоқтайықшы өзімізді үйімізге. Тағы үйімізді жуатып алсақ бар ғой. Үйімізді ана Біреуі өлтіріп кетпесін әйтеуір. Ал былай істейміз. Үйімізде сен қалмайыншы. Не vardır? Достар, біз қазір жүрейік. Үйімізді жолдан қой. Үйіміз қасында. Бұл бақтау басқа бақтау, басқа бақтау. Ана, Өзіміздің бақтауымызды табу керек. я таппаса, біз үйіміз Қайдағы жоғалып. Әлемді іздейік. Қазір аяқ жоғалды. Қазір басына. Біздің бақтауымызды іздейік. Іздемесек, біз басқа жерге қойып кетеміз. Ертең видео түсірмейміз, ағаны видео түсіреміз. Ертең видео түсіреміз. Иә, ертең видео түсіріңіз. Ана, бана не еді? Ертең видео түсіреміз, бірақ ана не еді? Біз алтыншы этаж, жетінші этажға шығамыз. Лайкты басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Бүгін видео біткен жоқ. Әшейін айтып жатырмын. Қазір біз бастайтын боламыз. Батамызды тауып. Комментарий жазып кетсеңіздерші. Қақтау, қақта деп, сосын біз табатын боламыз. Молодец деп. Кам сіздерге ақша беретін боламыз. Бақтауымыз қақта, өзі жоғалып кеттік па біз? Әлі басқа бақта. Бүгін біз бақтауымызды таба алмадық. Бүгін біз видеоны түсіріп тұрмыз. Бірақ кешіріңіздер, ойыннан шығып кеттік. Маған кім? А. Біз портал жасайық. Портал жасайық. Өзіміз Басқа жерде болсақ та, басқа жерде болсақ. Бәрібір бізге. Достар, біз ойынды бітті. Бойды жасауға болады екен ғой, достар. А, Терезеде жаз. Кірейік. Достар, бір, екі, үш. Опасына. Ана жақта бұлай тұр екен, бұлай қарашы. Тоқташы. Келдік. Келдік. Келдік дейміз. А, мен осы жерді білемін мен.